Бүгін Семей телеарнасының қорытынды жаңалықтарынан көретіндеріңіз. Семей қызыл аймаққа кірді. Қалада карантиндік шектеулер қайтадан енгізілуде. Демалыс және мереке күндері кейбір нысандар өз жұмысын тоқтатады. Семейде 2 жолаушы тасымалдаушы қызмет көрсететін болады. Қала әкімі Бақытжан Баяхметов мердігер компания өкілдерімен кездесті. Айт кезінде құрбандықты онлайн жасауға болады. Ал сойылған малдың еті өткен жылғыдай еріктілердің күшімен мұқтаж жандарға таратылмақ.